Еңбек инспекциясы заң бұзушылыққа жол бермейді. Жалақы қарызы мәселесі мен төменгі айлық мөлшерін көтеру, ұжымдық шарт пен еңбек шарттарын электронды тіркеу. Бұл еңбеккерлердің заң алдындағы құқығын қорғауға бағытталған басымдықтар. Баспасөз жиынында қалалық еңбек инспекциясының басшысы жұмысшылар құқығының қорғалуы жіті бақылауда екенін тағы да еске салды. Сөзінше жыл басынан бері жұмыс беруші компанияларға 22 тексеру жұмысы жүргізілген. Нәтижесінде 14 заң бұзушылық анықталыпты. Заңды елемегендер қомақты қаржы көлемінде айыппұл арқалаған. Ал жыл басынан бері өндірістік жарақат алу бойынша 4 жағдай тіркеліп, 2 адам қайтыс болған. 2 оқиға да құрылыс барысында орын алған екен. Былтыр 5 жағдай орын алған, биыл 4 жағдай орын алған. Осы есепті кезеңде зардап шеккендер саны былтыр 9 болса, биыл 4 адам зардап шекті. Бәр жерінде төмендеу бар, бірақ мына қайтыс болған азаматтар бізде былтыр бір адам қайтыс болды десек, биыл екі адам қайтыс болды. Бұл екі жағдайда бізде құрылыс саласында адам өлімі орын алғаннан кейін ол міндетті түрде қылмыстық іс қозғалады. Сол қылмыстық істің құрамында ол барып сотта барып анықталады. Негізі ең үлкен жаза бұл жерде 8,5 жылға, кінәлі адамдар 8,5 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Айта кетсек, өткен жылы басқармаға 1000-нан астам шағым келіп түсіпті. Басым бөлігі жалақы қарызы мен айлық мөлшерінің төмендігіне қатысты болып шыққан. 2021-нің қорытындысы бойынша бізде екі кәсіпорында 50 жұмыскердің 10,7 миллион теңге жалақы қарызы қалды. Бірақ оған дейін біз 80 кәсіпорынның 3085 жұмыскерінің алдында 384 миллион теңге жалақысын өндірдік. Бұл енді бұл екі компанияда жалақы қарыздары қалғаны, бұл компаниялар жұмыс істемей тұрады. Жұмысы тоқтаған кәсіпорындар осы жалақының қарыздарын өндіруде жаңағы өндірісі тоқтаған кәсіпорындарда қиындыққа соғады, бірақ бұл да өзінің заңда белгіленген сотпен және сот орындаушылар арқылы өндіруге жұмыстар жүргізіледі. Шаһарда өндірісте орын алатын жазатайым оқиғалардың санын азайту мақсатында халықтық бақылауы қолға алынған. Бүгіннің өзінде қаладағы 18 кәсіпорын аталған жаңашылдықты енгізіп отыр. Айта кетсек, мамандар еңбек шартын электронды нұсқаға енгізу бойынша да жұмыс артығымен орындалды деп отыр. Мәселен, былтыр 4000-ға жуық компания еңбек шартын цифрландырыпты. Ал 71 кәсіпорын жұмысшы жалақысын 5-61% мөлшерінде көтергені белгілі болып отыр. Азиза Мадияр, Антон Семенов, Рауан Тастамбеков, Нарньюс.